Выучи за минуту. Это шоу, где участники за 60 секунд должны выучить 4 строчки стихотворения. Поехали! Здравствуйте, меня зовут Даниэль, мне 33 года, я предприниматель, эксперт в области массовых коммуникаций. Массовик-затейник. Аты жөнім Азамат Есқұл, Жастар театрының Нұрсултан қаласындағы актерімін, актер және әнші деп айтсақ болады. Сәлеметсіз бе, менің есімім Жансая, жасым 24-те, қазіргі сәтте видео продакшнда жұмыс істеймін. Менің есімім Салтанат. Жасым 23-те, Астана қаласында тұрам. Мен Алтынай Нөгербек, жасым 44-те, театр және кино актрисасымын. Я закончил школу в 2004 году, и школа та называлась тогда «Школа с углубленным изучением английского языка номер 8». Это была единственная школа в области. Осыдан 22 жыл бұрын, 22 жыл бұрын Жаркент қаласы, Ақжазық ауылы, Жамбыл атындағы орта мектептің түлегімін. 2014 жылы 64-ші қазақ лицейін бітірдім. Мен 2015 жылы Қарағанды облысы Сәтбаев қаласындағы номер 16-ші орта білім беретін мектебін аяқтадым. 1993 жылы Алматы қаласының 159-ші Ыбырай Алтынсарин атындағы мектебін тамамдадым. Ирина Викторовна ее зовут, Малкина, я вспомнил, она нам вела историю Казахстана и историю мировой. Одни из любимых моих предметов, и еще одним из любимых предметов был английский язык. Сүйікті пәндерім? Болды, математика пәні, алғашқа әскери дайындық пәні, дене шынықтыру. Ең жақсы көретін пәндерім болды, болды. Әнкей сабағы және спорт. Я қатты ұнайтын. Автоматты шашып жинаған, тирға барған қатты жақсы берем. Сүйікті пәндерім болды. Сандарға қатысы жоқ пәндерім бәрін жақсы көрдім. Сандарға қатысы бар пәндерім бәрін ұнатпадым. Әрине, тіл әдебиет, қазақ тілі мен қазақ әдебиеті. Нелюбимый физра, наверное, нелюбимый бұл. Жақсы көрмейтін сабақтарым арасында бір дайындалмай келген кезде математика, соларды кішкене бір жақсы көрмейтін. Кейіннен кейін ол керек екенін біліп, жақсы көріп, жақсы оқыдым. Ұнамайтын ондай сабақ болмапты. У меня школа это вообще такой, я там не учился, я просто там кайфовал, отдыхал, как Моргенштерн, да. Ұнамайтын пән болған жоқ, бірақ маған химия қиын болатын. Сосын тарих, Қазақстан тарихы, дүниежүз тарихы сәл қиындау болатын. Даталармен шатасатынмын. Мектеп кезінде, мектепте біз әрине Абайдың өлеңдерін оқыдық. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды деп. Есть одно стихотворение, которое ко мне пришло от моего друга. Значит, оно звучит так. Щетка, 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 лар, конечно, щетка, турлы бар, бір щетка, крыжуады, баска щетка, тызжуады. Поразительно. Гениально. Мұқағали Мақатаев, Абай атамыздың өлеңдерін жақсы оқиым қазір. Тіпті Төлеген Айбергеновтің сөзіне ән жазып жатырмын, ана деген. Мұқағали Мақатаевтың «Сәби болғым келеді» деген өлеңнің төрт жолы есімде қалыпты. Сәби болғым, құста болғым келмейді, қанатым бар, қанатым бар, күмістен жаратылған. Сәби болғым келеді, сәби болғым. Все. Арманыңды ақтармын ба, жүрегімді тербесе. Айға сіңлі қарындасың, қасиетті жергесе. Мен өзіңді теңдесі жоқ, құдіретті пүсінем. Сенді қуат маң ес артық, жердің тарту күшіне. Сенді қуат маң ес артық, жердің тарту күшіне. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды,
соқыр, мұқау, танымас, түрі жанды. Үсті басы аққырау түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Осы жұмақ есімде бір. Әлияс Жансүгіров, анам тілі. Бір минут қой, а? Мұскүмін сламмасын айты моменте. Бастайық, Әлияс Жансүгіров, анам тілі. Қадырлы бағасы алтын анам тілі, сенімен бағаланған балаң түрі. Қадырлы бағасы алтын анам тілі, сенімен бағаланған балаң түрі. Төрт бөліп түн ұйқысын жұбатам деп, сенімен әлделеген анам мені. Қадырлы... Қадырлы бағасы алтын балаң түрі. Қадырлы бағасы алтын анам тілі. Сенімен бағаланған балаң түрі. Все? Қадырлы бағасы алтын анам тілі. Сенімен бағаланған балаң түрі. Сенімен әлделеген анам мені. Сейчас могу перечитать и переволноваться и перезабыть. Сенімен бағаланған. Әлия Жансүгіров, анам тілі. Первое слово, как там было? А, кадрле. И все. Я помню, что запятая. Кадрле бағасы алтын анам тілі. Сенімен бейнеленген балан түрі. Если бы на другой стороне стоял бы человек с пистолетом, может быть, я бы лучше выучил. Спокойно, опустите пушки. Слышите? Это гениально. Қадырлы бағасы алтын анам тілі. Сенімен бағалаған балаң түрі. Төрт бөліп түн ұйқысын жұбатам деп. Сенімен әлдилеген анам мені. Это гениально. Да, нет, это вообще тяжело оказалось. Қадырлы бағасы алтын анам тілі. Сенімен бағаланған балаң түрі. Түн ұйқысын төрт. Қадырлы бағасы алтын анам тілі, сенімен бағаланған балаң түрі. Төрт бөліп түн ұйқысын жұбатам деп, сенімен әлдилеген анам мені. Қадырлы бағасы алтын анам тілі, сенімен бағаланған балаң түрі. Төрт бөліп түн ұйқысын жұбатам деп, сенімен әлдилеген анам мені. Қадырлы бағасы алтын анам тілі. Сенімен бе? Қадырлы бағасы алтын анам тілі. Сенімен бағаланған балаң түрі. Төрт бөліп түн ұйқысын жұбатам деп, сенімен әлдилеген анам мені. Төрт бөліп түн ұйқысын жұбатам деп, что-то четвертое было. Сенімен әлдилеген анам мені. Это гениально. Кішкене мына өлең шумақтары жаңылпаштау екен. Жаңылпашқа жақын. Адам шабастырады. Өте қиын емес енді. Маған енді бір 5 минут берсе, оны сахнада оқуыма да болады. Біз енді актердің қабілеті сондай, жаттауға тез бейміз. Қиын болған жоқ, өйткені ана тілі туралы өлең және мағынасын түсіну оңай болды. Сөздер иә, сәл ауырлау екен. Онша емес. Мен бекер қорқыппын. Нас Инстаграм разбаловал, ТикТок разбаловал. И мне кажется, на государственном уровне надо вообще вот прям врубить эту кнопку таргетирования и прям массово воздействовать на подсознание людей, чтобы у них появлялся интересный, классический, самое главное, контент на государственном языке. Бұл енді ұлы Ілиястың сөзі ғой. Сондықтан жаттау жеңіл болған шығар деп ойлаймын. Тілді айтып жатыр, осы ұлттық құндылықты айтып жатыр бұл жерде. Өте керемет мағынасы. Енді поэзиясыз өмір бос деп ойлаймын. 21-ші ғасыр болсын. Тағы 2 ғасыр өткен соңда поэзия керек болады деп ойлаймын. Иә, өте қызық екен. Тағы да бар ма? Тағы ойнайық деп па? Поэзия ол сөз өнері.
ең алдымен сөз пайда болды ғой, үн пайда болды ғой адамзатта. Я очень надеюсь и жду, что в тусовке мы будем конкурировать там не теми, у кого там iPhone круче, а тем, кто может там наизусть рассказать стих. Вот это будет круто. Поэзия оқыған адам, ол өзінің ішін, жан дүниесін тазалайды. Сондықтан поэзия тыңдаңыздар, әдебиет оқыңыздар, ұлттық құндылығымызды барынша көтеруге атсалысайық.